Арыс қаласына газ келді. Яғни қала іргесіндегі магистралды газ құбырының негізі краны іске қосылып, салтанатты түрде газ алауы шағылды. Бұл тұста Арыс қаласының әкімі Гүлжан Мамытқызы аймақ тұрғындарын қуанышына ортақтасып, айтулы сәтте қала тұрғындарын құттықтады. Тақырыпты тілші тарқатсын. Арыс халқының тарихи күні болып отыр. Газ келіп отыр. Бұл газ келу үшін қанша жұмыстар атқару керек. Олар Kardeşimiz Gülcan Boğan köp ekmek etti, onun bari haberlerimiz var. Allah Teala olsun gazımızda yerimizde caksın cağdıp öşmüşümüz. Ne oldu Allah'a hoş geldin. Бүгін арыстықтар үшін ерекше қуанышты күн, себебі аймақта көптен күткен көгілдір отын іске қосылды. Қала іргесіндегі магистралды газ құбырының негізгі кранын іске қосу салтанатты рәсім негізінде өтіп, газ алауы жағылды. Арыстықтар үшін айрықша қуанышты әрі тарихи сәттің куәсі болуға қала әкімі Гүлжан Құрманбекова мен зиялы қауым өкілдері және саланың жауапты мамандары да арнайы келіп қатысты. Бұл ретте шаһар басшысы арыстықтардың қуанышына ортақтасып, оларды айтулы сәтпен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Әкім өз сөзінде газдандыру қаламыздың дамып келе жатқандығының айғағы, әрі өндірістік және әлеуметтік саланың одан әрі дамуына сеп болатынын жеткізді. Арыс қаламыздың мына керемет күні де қандай жылы болып тұр, біз сіздерге ыңғайластырып, ауа райы да ыңғайлы болып тұр. Сондықтан бүгін Арыс қаласының халқын тағы да осы Арыс қаласына келген газымыз құтты болсын деп, мына сіздерден мынау Арыс қаламызда тек осындай жақсылықтар болып, Арыс қаласының халқына осы газ тек игілікке жаратылсын. Тағы да сіздерге құтты болсын. Бүгінгі тарихи күніміз құтты болсын. Ал Арыс қаласының тұрғындары бүгінгі көгілдір отынның келуіне атсалысқан барша азаматтарға алғыстарын айтып, ризашылықтарын білдірді. Арыстағы халқының ең бір қуанышты жағдайы атап өтуге болады. Сандаған жылдар бойы күткен мынау табиғи газдың Арысқа кіруі бұл Арыс халқы үшін өте қуанышты жағдай болып отыр. Халық бұны аңсап, армандап бірнеше жыл күтті. Соны бүгін кеше іске асқанын көріп өте қуанышты жағдайдамыз. Жаңа бүгін таңертең тағы да мынау Көктем мөлтек ауданындағы өзім куә болдым. Қошқарбаев көшесіндегі 22-ші үйге газдың кіргендігі туралы жағып, халықтың көшенің тұрғындарының қуанышында шек жоқ. Осының бәрін басқасында жүрген біздің облыстың әкіміне мінекей Арысқа келіп бірінші рет осыны хабарлауының өзі үлкен бір қуаныш жағдай. Рахмет айтқым келеді өзімнің атынан және Арыс халқының атынан. Және де біздің қаламыздың әкімі Гүлжан Мамытқызы өзінің келгелі бері көптеген жұмыстар атқарды. Соның ең бір елеулісі осы. Тағы да қайталап айтамын, Арысқа газдың кіруі деп ойлаймын. Сіздеріне табыс тілеймін. Арысымыз өркендеп өсе берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгінгі таңда Арыс қаласын табиғи газға қосу үшін Ордабасы ауданындағы номері 19-ші Темірлан АГТС-тен Арыс қаласына дейін 41.2 шақырым газ құбыры тартылған. Сондай-ақ қаланы табиғи газбен қамтамасыз ету үшін 15.6 шақырым жеткізгіш газ құбыры жүргізіліп, 6 дана газды реттеу пункті орнатылды. Және қысындау жұмыстары жүйелі түрде аяқталып отыр. Ендігі жерде Арыс қаласы мен қалаға қарасты ауылдарды газға қосу жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асырылады дейді сала жауаптылары. Шапағат Уәлиханқызы, Садыр Абдуманап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.